Бәріне сәлем, бұл тез мультик. Бүгін бізде Зуэрополис, аңдар шахары, шаха-хахары, зоо-утопия деген атаулары бар мультик. Лайк қойып коммент жазыңдар. Бір коммент көп керек жоқ. Не жазғың келеді, соны жаза бер. Сонымен кеттік. Джуди деген кішкентай қыз түнде орманда жүріп келатыр. Кенет оған гепард тап береді. Бұл қойылым екен ғой. Джуди түсіндіруде, бұрынырақта әлем олжа мен жыртқыш деп екіге бөлінген. Жертва мен хищник орысша. Бірақ уақыт өте, жыртқыш пен олжа бірге тату өмір сүретін болды. Қоян әркімнің шексіз мүмкіндіктері бар екенін хабарлайды. Гепард, мен аң аулауға шығып жүргім келмейді, офиста жұмыс істегім келеді дейді. Қара қой айдалада шөп жеп жүрмей, ғарышқа шыққысы келетінін мәлімдейді. Сол мезетте сүйкімді пантера сахна сыртында қойылымға сәйкес келетін дыбыстар шығарып әуен беруде. Диджей короче. Содан Джудидің кезегі келіп, ол әлемді жақсартқысы келетінін мәлімдеп, полицей болғысы келетінін жариялайды. Сонда Гидеон есімді түлкі қоян полицей боламы деп күледі. Ата-анасы болса қыздарының полицей болғысы келетініне шок болады. Кішкентай қоян 340 километр алыс жерде ата-бабалары алғаш рет бейбітшілікке келіп, әркім кім болғысы келеді сол болып өз қалауынша өмір сүретін аңдар мегаполисі туралы айтып, қойылым аяқталады. Бірақ қыздың ата-анасына оның полиция болғысы келетіні ұнамады. Содан далада олар оны ойынан айнытқысы келеді. Ол мүмкін емес, ешқашан қоян полицей болған емес деп. Қыз алайда, ондай болса мен бірінші боламын дейді. Маладес. Және әлемді жақсартатынын айтады. Ата-анасы қыздарының өздері сияқты фермер болғанын қалайды. Және солай да әлемді жақсартуға болатынын мәлімдейді. Джудидің 275 бауыры бар екен, базар жоқ. Көп балалы отбасы деп осыны айтты. Кенет қыздың назарын әлгі Гидеон аударады. Ол қойларға тиісіп билеттерін тартып алады. Оларды жайына қалдыр деп қоян келеді. Түлкі оны мазақтайды. Қоян билеттерін қайтаруды талап еткенде Гидеон келде ал дейді. Және өзінің жыртқыш түлкі екенін еске салады. Қоян мен сенен қорықпаймын дегенде түлкі оны итер жібереді. Алайда түлкі жақындағанда Джуди оның бетінен бір тебеді. Ашулы түлкі кішкентай қоянға тоқтауды білмейді екенсің деп бетін осып тырнап алады. Және Джудидің жай ғана ақымақ қоян екенін айтып түлкі досымен кетеді. Ағаштың артына тығылып қалған жаңа қойлар Джудиге келіп жағдайын сұрайды. Джуди олардың билеттерін қолға түсірген екен. Бір қой оған Гидеон не болса соны айта береді, мән берме дейді. Сонда қоян ол бір нәрсені дұрыс айтқанын, өзінің тоқтауды білмейтінін алға тартады. Содан 15 жылдан кейін ол полиция академиясында оқып жүр. Басында қоян қатты қиналады, қолынан келмей. Рукоходта командир 300 метр биіктік деп айтқанда қорыққаннан балшыққа былш етіп құлап түседі. Миына басқалардың сөздері келеді. Ақмақ қоян, қояндар полицей болмайды деген. Бірақ ол жаттығуын жалғастырады. Содан уақыт өте келе оның қолынан келді. Қала әкімі қой көмекшісімен бірге оны марапаттауда, алғашқы қоян полицей деп. Және оны қызмет атқаруға қала орталығына бағыттайды. Джудидің ата-анасы бір-біріне қарауда. Қызға қой тәте біз сияқты кішкентайлар үшін бүгін ерекше керемет күн дейді. Полицей қоян әкіммен суретке түседі. Кейінірек Джуди ауылына бірнеше күнге қайтып туыстары оны шығарып салуға вокзалға келеді. Ата-анасы оған бір сөмке дайындап қойыпты керек боп қалар деп. Ішінде түлкіге қарсы неше түрлі қорғану мақсатында қолданатын заттар. Қыз ата-анасының уайымын жоқ қылу үшін жарайды деп пышылдақталады. Содан пойыз келіп, қыз секіріп кіріп алады. Бірақ бұрылып ата-анасын құшақтап, оларды қатты жақсы көретінін айтып, барлығымен қоштасып, Джуди кетіп барады енді. Газель деген әншінің өлеңін тыңдап, Шакира ғой короче. Біраз уақыттан кейін ол қалаға жақындап қалды. Қаланың бір бөлігінде ыстық шөл даланың, дәлірек айтсақ Дубайдың жазы, басқа бөлігінде Антарктиданың қысы, Мадагаскар пингвиндері рахаттанатын. Әр бөлік әртүрлі жануарларға арналған. Ал үшінші бөлігінде ну орман, джунгли, су шашыратқыштар мен жаңбыр құятын. Көп ұзамай Джуди өзі қызмет атқаратын қала орталығына да жетеді. Пойыздан шыққан ол басқа жануарларға және қалаға қарап тамсануда. Кейінірек ол өзінің жаңа бір кішкентай бөлмелі студия пәтермен танысады. Пәтері лас, көршілер өзінше және шулағыш болғанына қарамастан қоян маған ұнады деп айғайлайды. Таңғы 5:30-да тұрып ол жұмысына асығады. Басында пышылдақты алмайым не керегі бар деп ойлаған ол, ақырында пышылдағын өзімен алып алады. Содан ол Ровудаға келді. О жерде қыз кіреберісте отыратын Клаухаузермен танысады. Клаухаузер жол сілтеп, Джуди керек кабинетке кіреді. Және бір бос орындыққа отырып жанындағы мүйіз тұмсыққа жұдырығын ұсынған ол, нәтижесінде орындығымен бірге жылжиды. Кабинетке полиция басшысы Бого кіреді. Ол бізге бөлмедегі пілді анықтау керек дейді. Сөйтсе Франсин есімді пілдің бүгін туған күні екен.
Сосын біздің кішкентай қоянды таныстырайын дейді да, бірақ таныстырмайды. Оның орнына жұмыс туралы айта бастайды. 14 жануар жоғалған, соны қолға алу керек. Бого істі топтарға бөледі, бірақ соңында қалған қоянға парковкадағы қызмет бұйырылады. Алайда қоян нағыз іспен айналысқысы келеді және бастыққа академияда өзінің топ болғанын айтады. Бого ондай болса күніне 100 айыппұл салу саған оңай болуы керек деп шығып кетеді. Ашулы қоян 100 айыппұл емес 200 айыппұл салам, түске дейін деп өзіне вызов тастайды қиындатып. Содан ол жұмысына кірісіп, тұрақта уақыты біткен мәшинелерге айыппұл сала бастап, түбіртектер терезедегі дворниктарына қыстырады. Биік мәшинеге паркур жасап қыстырады. Қоянның бәле. Сөйтіп 12-ге дейін 200 айыппұл салынды. Өзінің тұрақта уақыты бітіп, айыппұлды өзіне де салады. 201 болды ғой сонда. Кенет оның назарын бір түлкі аударады. Түлкі бір дүкенге кіреді. Қоян соңынан еріп, дүкенде оны іздей бастайды. Бұл пілдерге арналған балмұздақ дүкені екен, яғни кафесі. Сатушы піл жаңағы түлкіге кетуді айғайлап жатыр. Джуди бұл күдікті деп әлгі пышылдағын дайындайды. Бірақ түлкі жай ғана кішкентай балақайына балмұздақ алғысы келетінін мәлімдеп, бүлдіршіні қызыл балмұздақты қалайтынын көрсетеді. Қыз қателескенін түсініп, пышылдақтың чехолын жауып, бұрылып шығып баратқанда пілдің түлкіге «Түлкілер ауданында балмұздақ сататын жер жоқ па не?» дегенін естіп тоқтап қалады. Түлкі баласы өскенде піл болғысы келетін піл фанаты екенін түсіндіруде. Балақай капюшонын киіп ап бүйтеді. Есік жақта қоян «Ой, балақай» деп қалады. Бірақ піл оған балмұздақ сатудан бас тартады. Сонда Джуди жақындайды. Сатушы піл парковка қызметкері деп кезекке тұруды айтады оған. Мен полиция қызметкерімін деп жетонын көрсетіп, мен сізге қиындық тудырғым келмейді, бірақ деп ол рәзіңке қолбақсыз, яғни тұмсыққа киетін чехолсыз балмұздақ ұстаған тазалық заңын бұзушылық екенін еске салып, пілді түлкі әке мен оның баласына балмұздақ сатуға көндіреді. Бірақ түлкі әмиянын ұмытып кеткен. Түлкі бүлдіршіннен туған күнінде осылай болғанына кешірім сұрап, сүйіп, қоянға рахмет деп кетіп баратқанда, қоян шыдай алмай балмұздақ алып береді. Сыртқа шыққанда түлкі алғысын білдіріп, қоян ас болсын дейді. Джуди түлкілерге барлығы күдікпен қарайтыны ұнамайтынын және бұл түлкі керемет әке, әрі мейірімді жануар екенін мойындайды. Түлкі ой бой, не деген мақтаулар дейді. Оның аты Ник екен. Джуди балаға егер бір күні піл болғысы келсе, міндетті түрде болатынын айтып, көкірегіне жетон сияқты наклейка жабыстырады. Ник оған добалдай балмұздақты беріп, екеуі қоштасып кетеді. Содан қыз жұмыс істеп жүріп жаңағы кішкентай балақайды байқап қалады. Ол жаңағы түлкі екеуі балмұздақты ертіп банкаға құйып алып жатыр екен. Банкаларды машинеге кіргізген олар жаңағы кішкентай айдап баратқан осырақ машинемен кетеді. Джуди шок болып қалады. Олар қаланың Антарктида бөлігіне кеп көп кішкентай мороженое жасап жатыр екен жаңағы балақайдың ізімен. Сөйтіп сол кішкентай балмұздақтарды жұмыстан шыққан леммингтерге $2 сатады. Олар кеміріп таяқшасын қоқысқа тастайды. Ол таяқшаларды бұлар құрылысшы тышқандарға сатады. Кейін кішкентай өз долясын алып түлкіге жуан дауыспен «Ертең сүйсең бетің тісте болам» деп очкиін киіп ап кетеді. Мужик екен ғой бұл, кішкентай бала емес. Мәшине артынан Джуди пайда болып түлкіні алдадың деп айыптайды. Түлкі бұл шәрт ету деп аталады. Қымбаттым дейді де, алдаған мен емес, ана ол деп көрсетіп прикол ұстап кетеді. Аңқайған қоян түлкіні қуып жетіп, оны тұтқындайтынын хабарлайды. Ода сатуға рұқсат жоқ дегендей. Бірақ ода рұқсат қағаздың бәрі бар, және түлкі оны сәбіз деп атайды. Қоян жынданады. Ник оған бәрі бұл қаланы армандар орындалатын керемет қала деп ойлайды. Бірақ негізінде ондай емес, ожидание реальность болып қалады олар деп, қыздың полиция болмай парковка қызметкері болғанын және ақырында ата-анасына кетіп, сәбіз фермері болатын меңзейді. Сәбіз, қоян Джуди Никке менің кім бола алатынымды немесе кім бола алмайтынымды маған ешкім айта алмайды деп айғайлайды. Түлкі жарайды, қара. Бұл қалаға келгендер әркім кім болғысы келеді, сол болып өз қалауынша өмір сүреді деп ойлайды. Бірақ ол олай емес. Сен шын мәнінде кімсің, сол ғана бола аласың. Қу түлкі, ақымақ қоян дейді. Сөйтсе қоян кеппеген бетонда тұр екен. Ник оған ешқашан нағыз полицей болмайтынын айтады. Бірақ сүйкімді парковщик екенін қосып, қоштасып кетеді. Кейін кешке Джуди пәтеріне келеді бетон аяғымен. Көңіл сергіту үшін радионы қосып еді, онда өңкей мұңды өлеңдер. Сәбіз дашырағыда түрі онша емес, қоқысқа кетеді. Кенет ата-анасы видео қоңырау шалады. Әкесі оны еркелетеді. Джуди бәрі жақсы деп өтірік айтады. Бірақ анасы мен әкесі оның парковщик екенін көріп қояды және соған қуанады, қауіпсіз жұмыс деп. Қыз шаршағанын айтып, ата-анасы давай пока деп қоштасып өшіреді. Келесі күні қоян жұмыс істеп жүр. Бірақ адамдар риза емес, 30 секундқа ғана кешіктім ғой деп. Тіпті оның өлгенін қалайды мына баланың анасы, масқара. Содан Джуди отыра қап, мен нағыз полицеймін деп қайталай беріп өзін сендіруге тырысуда. Кенет біреу жүгіріп өтіп қызға шошқа мужик жақындайды. Джуди айыппұл салғанға риза емес біреу шығар деп ойлайды. Алайда бұл біреу тонап баратқан гүл дүкенінің иесі екен.
Шошқа оған: "Ай, сен полицейсің ба, полицей емессің ба?" дейді. Джуди қуана-қуана оның артынан қуа жөнеледі. Жолда ұрлықшы полицияға тап болады, бірақ тормоз етпей кетіп қалады. Қоян қуып келеді. Сосын екеуі қаланың кішкентайлар ауданына кіреді. Содан қуу кішкентайлар ауданында жалғасуда. Ұрлықшы екі машинені ролик сияқты киіп алады. Bir кезде көп қабатты үйдің төбесіне шығып ап, оны құлата жаздайды секіріп. Бақыттарына орай Джуди аман алып қалады үйлерді. Ойбы, ұрлықшы қашып кетті ма? Жоқ, ол пойызбен қызды басып кетейін деп қалады және сау бол деп кетеді. Алайда оны қиын сынақтар күтіп тұр. Соңында Джудидің арқасында сальто айналып құлайды. Ұрлықшы қоймай дәу Пончикті бір тебет қызға. Қыз аман қалады, бірақ басқа жақта Пончик кішкентай байдың қызын мыжа жаздағанда Джуди дер кезінде жетіп, оның шашына комплимент жасайды. Кішкентай қыз рахмет деп қалады. Сосын Джуди екен жаңағы ұрлықшыны қолға түсіреді кенет пайда болып. Полиция бөлімшесіне ол чётки болып кіреді. Алайда бастық өз кабинетіне шақырып ап, постын тастап кетті және тұрғындарға қауіп төндіре жаздады деп сөгеді. Және бақандай бір мешок пиязды ұрлаудан сақтадың деп сарказммен айтады. Өсімдіктерден хабары бар Джуди: "Бұл пияз емес, Midnicamphum holocitias деген зиян өсімдіктің тамыры" деп бастығын түзеуге тырысқанда, бастық: "Ой, аузың жапша" деп бұйырады. Сол сәтте кіреберісте отыратын Клаухаузер телефонмен Оттертон ханым кеп тұрғанын хабарлайды бастыққа. Бого қазір емес деп жауап береді. Бірақ бір сәтте Оттертон ханым өзі кіріп келеді. Оны Клаухаузер ұстай алмаған екен. Содан Оттертон ханым күйеуін табуды өтініп жалынады. Бого бастық: "Біз қолымыздан келгеннің бәрін жасап жатырмыз" дегендей әдеттегі сөздер айта бастайды. Сонда жалынып жатқан Оттертон ханымға қарап шыдай алмай қоян: "Мен оны табамын" деп мәлімдейді. Оттертон ханым оны құшақтап алады, рахметін айтып, және күйеуінің суретін береді. Бастық ашулы. Bir кезде ханымды сыртқа шығарып салып, Бого қоянға жұмыстан қуылғанын айтады және "Қазір есікті ашам, жаңа ханымға бұл істі қолға алмайтыныңды айтасың" дейді. Бірақ есікті ашса, ханыммен бірге әкімнің көмекшісі де жүр. Ол істі Джуди қолға алғанын біле сап, әкімге жеткізіп үлгереді. Ол қуанатын болды деп. Қоянға кішкентайлар бірге жүру керек. Біліп жүр, Акиматта енді сенің танысың бар. Көмек керек болса хабарлас деп олар кетеді. Бого Джудиға Оттертон ханымның күйеуін табуға 2 күн береді. Бірақ таппасаң жұмыстан шығасың деп қосады. Қоян жарайды деп келіседі. Бастық іске қатысты қағаздарды Клаухаузердан аласың деп оны шығарып салады. Сөйтсе бірақ талғағаз, түк ақпарат жоқ. Соңғы рет оны көрген жердің суреті ғана тұр. Оны қыз қалдықты шорылдап ішіп отқан Клаухаузердің бөтелкесімен қарайды. Оттертон мырза әлгі Никтер жасайтын мороженое жеп жүр суретте. Қыз "О, банна" дейді. Содан ол Никті тауып ап, оған қоятын сұрақтар бар екенін хабарлайды. Түлкі парковкада жол конусын біреу ұрлап кетті ма деп прикол ұстайды. Джуди колясканың алдына шығып ап, жолды бөгейді. Уақытым жоқ деген Никке ол: "Ой, соншама $10 шығатын балмұздақтарын күте тұрар" дегенде, түлкі күніне $200 табатынын айтады, қайдағы $10 деп. Және 12 жасынан осылай күнде-күнде істейді екен. Қоян суретке қарауды өтініп: "Сен оған балмұздақ сатқансың, оны танисың ба?" дейді. Ник қала тұрғындарының барлығын танитын хабарлайды және ойыншықтар дүкенінде бір ойыншық жоғалғанын айтып, қоянға қорапшасына оралуға кеңес береді. Қоян жарайды деп колясканың доңғалағын бұғаттап түлкіге тұтқындалғанын мәлімдейді. Түлкі не үшін қоянды ренжіп қойған үшін ба деп сұрағанда, Джуди салық төлемеген үшін екенін түсіндіреді. Және $200 365 күнге көбейтіп, оны 20-ға көбейтеді. Яғни түлкі қазір 32-де. Сонда ол $1,460,000 тауыпты. Және 1 тиын салық төлемеген. 5 жыл түрмеге отырады екен көп ақша тауып салық төлемегендер. Түлкі "Иә, қалай дәлелдейсің" деп шыққанда, қоян сәбіз формасындағы ручка диктофонына жазып алған түлкінің сөздерін тыңдатады. Және шок болған оған Оттертон мырзаны табуға көмектессе, ручканы беретін түсіндіріп, "Бұл шәрт ету деп аталады, қымбаттым" дейді. Коляскадан әлгі кішкентай даусы жуан мужик "Қоян сенің өзіңді алдап соқты" деп шығып, үстіндегі жетон наклейканы түлкіге жабыстырады. Енді ол полиция екенін айтып, және түлкіге қарқылдап күліп өз жөнімен кетеді. Қоян "Ал айта бер" деп сұрағанда, түлкі оның жай ғана қайда кеткенін көргенін мойындайды. Қоян "Кеттік ондай болса" дегенде, түлкі "Ол жер сүйкімді қоян баратын жер емес ау" дейді. Қоян өзін сүйкімді деп атамауды айтып, "Кеттік" дейді де, содан екеуі бір жерге келеді. Дәлірек айтсақ, Қодасқа. Қодас қоян берген суретке қарап дейді де түшкіреді. Ол оны таниды. Бірақ көбірек ақпарат білу үшін Оттертонның йога инструкторы пілге баруды ұсынады, оның памяті мықты деп. Және шыққанда оның тыржалаңаш екенін көріп, қоян ойбай дейді. Сөйтсе бұл табиғат клубы екен, бәрі тыржалаңаш жүреді. Қоян шок болды.
Соған қарамастан қоян дәкәнсә дейді, өзіне ыңғайсыз болса да. Сөйтіп Қодас оларды әлгі пілге алып келіп, оның памяті мықты екенін айтып қоймайды. Бірақ пілден Уотертон мырза туралы сұрағанда ол есімде жоқ дейді. Анаушы саған 6 жыл йогаға келіп жүрген, үстінде жасыл жемпір, пейзли өрнегі бар галстук тағып жүретінші деп, біз памяті мықты ол піл емес, Қодас екенін түсінеміз. Джуди бұл қажет ақпаратты жазып алып жатыр. Қодас пілге, біз екеуміз оны сыртқа шығарып салып, ол бір үлкен ақ көлікке отырып еді ғой, есіңде жоқ па дегенде, піл жоқ деп жауап береді. Қоян мүмкін машиненің нөмірінде көріп қалған шығар деп сұрағанда, Қодас машиненің нөмірінде айтып береді. 29 ТХД 03 деп. Ой, рахмет, көп пайдалы ақпаратыңызға деген қоянға Қодас битеді. Айттым ғой, піл бәрін біледі деп. Пілдің памятін армандайым ғой мен. Шыққанда түлкі ручка диктофонды беруді сұрайды, жұмыс бітті дегендей. Бірақ қоян машина нөмірін пробивать ету үшін ода рұқсат жоқ екенін айтып, жұмыс әлі бітпегенін меңзейді. Сөйтсе түлкінің бір досы бар екен, сондай жерде істейтін. Сондай жер болғанда автосон ғой, короче. Олар сонда жетсе, о жерде істейтіндер жалқау деген жануарлар. Баяу қимылдайтын жануарлар. Никтің танысының аты Флаш екен. Түлкі қоянды оған таныстырғанда Джуди қалыңыз қалай дейді. Флаш ұзақ сөйлемен асықпай жауап беріп, қандай көмегің керек бүгін сізге деп сұрайды. Қоян шыдай алмай сөйлем ортасында кіріп кете береді, ол сөйлеп аяқтады екен деп ойлап. Әйтеуір сөйлем аяқталғанда Джуди оған машина нөмірін тексеру керек екенін хабарлап, көмектесуге келіскен жалқауға нөмірді айтады тездетіп. 29 ТХД 03 деп. Флаш компьютеріне асықпай бір-бірлеп енгізе бастайды. Жалқау 2 дегенде қоян 9 ТХД 03 деп шыдай алмай баратыр. 9 дегенде ТХД 03 деп. Қоянның шыдамы таусыла бастағанын көрген түлкі енгізуге соңғы бір сан қалғанда Флашқа «Флаш, анекдот айтып берейін ба?» дейді. Флаш «Давай» деп түлкі бүйтеді. 3 өркеші бар түйені қайтып айтады. Флаш «Білмеймін» дейді. Түлкі «Аяқ ауыр» деп айтады дегенде Флашта эмоция жоқ болып тұрады да ақырындап күле бастайды, асықпай. Сосын ол көрші үстелде отқан қызға айтып береді сол анекдотты, асықпай. Ақырында әйтеуір Джудиға керек ақпаратты шығарып береді Флаш. Сол нөмір лимузин жалға беретін компанияға тіркелген екен. Қоян кеш батпай сонда барып үлгерейік деп олар далаға шықса, түн болып кеткен ғой уж. Екеуі сол лимузин жалға беретін компанияға келеді. Түн болғандықтан о жер жабық әрине. Соған қоян түлкіні кінәлайды, анекдот айтып уақыттың бәрін зая кетірді деп. Түлкі бүйтеді, кіруге сенің рұқсатың жоқ қой, мен боспын ба? Қоян жарайды деп ручканы ұсынады, бірақ оны дарбазаның арғы бетіне лақтырады. Ник өзінше болып дарбазадан секіріп түссе, қоян кіріп алған ғой уже одан бұрын. Және күдікті біреу дарбазадан секірсе, оған рұқсат қажет болмайтынын түсіндіріп, ручка диктофонды бермейді түлкіге. Содан екеуі сол көлікті табады, ішіне кіреді. Қыз ағаюдың жүнін тапса, жігіт бардачоктан дисктер табады. Сосын екеуі арт жақты қарай бастайды. О жердің барлығы тырналған, және Уотертон мырзаның әмияны жатыр. Қымбат стақанды көріп түлкі дискі, ағаю жүнін есіне түсіріп, бұл кімнің көлігі екенін түсінеді. Мистер Биг деген мафия бастығынікі, және ол Никті ұнатпайды екен. Түлкі кетуге келіспеген қоянды алып шықса, оларды уже мистер Бигтің адамдары күтуде. Дөкейлер екеуін ұстап, машинемен алып бара жатыр. Жолда Джуди Никтен мистер Бигті не істеп ашуландырғанын сұрайды. Түлкі оған қымбатқа скунс көтенінің жүнінен жасалған кілем сатқан екен. Содан олар жетіп, екеуін бөлмеге кіргізеді. Бөлмеге дәу аю кірген сайын қыз «Осы ма мистер Биг?» деп сұрай береді, осы шығар деп ойлап. Бірақ мистер Биг деген кіп-кішкентай жертесер екен, тышқанға ұқсайтын, бірақ тұмсығы ұзын. Күресіне отец қой, короче. Түлкіге қолын тосып, Ник оның құртақандай қолын сүйеді. Ол түлкіге «Мен саған сендім, үйіме қонақ еттім. Ал сен болсаң скунстың көтенінен жасалған кілеммен қайтардың жақсылығымды. Сен мені және сол кілемге орап жерлеген әжемді қорладың. Мен саған көзіме көрінбе дегенмін. Бірақ сен алдымда тұрсың, костюмдегі біреумен. Кім бұл?» дегенде, қоян полиция екенін айтайын деп атқанда, түлкі айтқызбай тастайды басында. Бірақ кейін қоян бой бермей айтып, Уотертон мырзаның Бигтің машинесіне отырғанын көргендіктен, оның жоғалуына мистер Биг кінәлі деп сенетін, және өліп барса да Уотертон мырзаға мистер Бигтің не істегенін анықтайтын жеткізеді. Мистер Биг жақсы деп оларды мұздатуға бұйрық береді. Содан оларды мұзды суға тастағалы жатқанда бөлмеге қызы кіріп келеді. Бұл әлгі байдың қызы емес пе? Қыз әкесіне ашуланады, бүгін үйлену тойында ешкімді мұздатпайсың деп келістік қой деп. Әкесі амалым қанша, ботақан амалым қанша деп тағы бұйырады лақтыр деп. Соңғы сәтте байдың қызы әйтеуір Джудиді танып, әкесіне оны құтқарып қалған осы қоян екенін айтып, біздікілер аман қалады. Джуди оның киіміне комплимент айтып, жертесер қыз алғысын білдіреді. Сыйға сый, сыраға бал деп мистер Биг Уотертон мырзаны табуға көмектесетінін хабарлап құшағын ашады. Джуди екеуі бет сүйістіргенде Ник аузын ашып қалады.
Сөйтіп үйлену той аяқталып, бәрі тынышталғанда Ник кішкентай тортты кішкентай шанышқамен жейді. Мистер Биг түсіндіруде, Уотертон мырза оның флористі екен, отбасының бір мүшесі болып кеткен. Уотертонның сөйлесетін бір мәселесі болған. Сол себепті мистер Биг мәшіне жіберіпті оны алып кетуге. Бірақ ол солай мистер Бигке жетпеген. Қоян, өйткені оған біреу шабуылдады ма дегенде, мистер Биг жоқ, ол шабуылдады дейді. Есінен адасып жүргізушіні өлтіре жаздаған. Бірақ ол кішкентай сүйкімді кәмшат жануары ғой деп таңғалған қызға мистер Биг, біз дамыдық, бірақ түпкі болмысымызда хайуан болып қала береміз дейді де, екеуі оның айтуы бойынша Манчас есімді сол көлік жүргізушісіне баратыр сөйлесуге, Уотертон мырзаны табу үшін. Үйге жетіп олар қоңырауға басады және біреу есікті ашады. Бір көзі жараланған ба немене? Әлгі Уотертон мырза есінен адасып Манчасқа тап беріп қашып кеткен екен. Ягуар Манчас Уотертон сондай-ақ түнгі ұлығыштар деп айғайлай берген қосады. Содан дұрыстап сөйлесу үшін Ягуар есікті ашқалы жатыр. Бірақ кенет бір дыбыс шығады. Біздікілер қараса, жаңағы Ягуарды есінен адасып кетіп, біздікілер қуалай бастайды. Жаңа бір көзі жоқ сияқты еді, қазір екі көзде сау. В общем, қашып баратып Джуди көмек шақыруға тырысады. Бірақ Клаухаузер біреуге газелімен бірге билеп атқан видеосын көрсетіп өліп баратыр. Бір приложениемен істеп апты. Әйтеуір өшіп жанып тұрған лампышканы байқап ол қосымша күш жібереміз деп айғайлайды. Джудидің рациясы құлап кетті. Екеуі аспалы жолмен кетуді шешеді, алайда қоян құлайын деп қалады. Сонда да түлкіге кетуді айғайлайды. Әйтпесе өлді ғой мынау Ягуардың қолынан. Бірақ Ник кетпей қалады. Ягуар тап беріп оған жете алмай қалды. Сөйтсе оны Джуди кісендеп үлгеріпті. Содан Ник оның жанынан жүгіріп өтем деп қоянмен бірге құлап қала жаздайды. Раскачка алып ап екеуі секіреді. Ягуар қалды сонда. Сәбіз, сен өмірімді сақтап қалдың деген түлкіге Джуди. Біз полицейлер сондаймыз деп өзінше болғанда олар төмен қарай құлап байланып қалады. Полицейлер де тура осы сәтте келіп қалды. Ягуар да жоқ жерде. Бастық әрине сенбейді. Және, ой, сен де бір деп кеткелі жатқанда, қыз Ягуарды жалғыз өзі көрмегенін түлкі де куәгер деп айтуға тырысады. Бірақ Бого түлкіге кім сенеді деп оны тыңдағысы да келмейді. Және қыздан жетонын тапсыруды талап етеді 2 күн өтті деп. Джуди бергісі келмей, енді бергелі жатқанда, жоқ деп Ник шығады. Джуди саған жетонын бермейді дейді ол. Және қара, сен 3 дөңгелекті балдырған беріп, бәрін қосылып жартай жаба алмаған істі жабуға 2 күн бердің, Базар Джексон дейді. Сондай-ақ 48 сағат берілгендіктен оларда әлі 10 сағат бар екенін айтып, кешірім өтінеміз. Біздің уақыт шектеулі, шаруаларымызды шешейік деп екеуі гондолаға мініп аспалы жолмен кетеді. Кетіп баратып Джуди Никке рахмет айтады. Ник, жүрегіңе жақын қабылдағаныңды ешқашан көрсетпе дейді. Сөйтсе кішкентай кезінде ол жас рейнджер скауттар қатарына қосылғысы келген. Топтағы жалғыз жыртқыш, жалғыз түлкі болғанына қарамастан топтың бір мүшесі болуды қалады. Және ант ете бастайды қараңғыда. Алайда анау сұмырайлар түлкі болған соң бұған сенбей, тұмсығына тұмылдырық кигізді. Ол далаға жүгіріп тұмылдырықты әрең шешіп жылап жіберді. Түлкі сол кезде 2 нәрсені үйрендім. Біріншісі, жүрекке жақын қабылдамау, қабылдасаң ешкімге көрсетпеу дейді. Қоян екіншісін сұрағанда, Ник, егер әлем түлкіні қу сенімсіз көрсе, басқаша болуға тырысудың да керегі жоқ деп жауап береді. Джуди оның ең күшті түлкі екенін айтады. Келеңсіз жағдайды жою үшін Ник жол туралы әзілдеп кетіп, братан, камерада не болып жатыр деп, Ягуардың қалай жоғалғанын камера арқылы көру деген идея келеді оған. Джудида камера қарауға рұқсат жоқ, алайда Акиматта танысы бар ғой. Содан екеуі әкімнің қой көмекшісіне келіп көмек сұрайды. Ол компьютермен базаға кіреді. Сонда түлкі, мә сондай мамық деп оның жүнін ұстай бастайды. Қоян оған қойсай дейді. Қой осындай маңызды іспен ешқашан айналыспаған айтып жатыр. Сол сәтте оны арыстан әкім шақырып қап, ол бұларды тастап шығып кетеді. Не тапқандарыңды сосын маған айтыңдар я деп. Ник, ол ұйықтағанда өзін санай ма екен дейді. Содан екеуі камера жазбаларынан Ягуарды бір қасқырлар алып кеткенін көреді, және олар ұлиды. Сол кезде Джуди әлгі түнгі ұлығыштар деген осы қасқырлар екенін түсінеді, және екеуі олар Манчесті алып кетсе, Уотертонды да осылар алып кетті деген ойға келеді. Содан камера арқылы олардың қайда кеткенін көре бастайды. Бірақ кенет бір камерада жоқ болып кетеді ол көлік. Түлкі, мен болсам басқа жолмен кетуші едім деп оларды тауып, Никті Қоян мақтайды. Сонымен олардың нақты қайда кеткенін білген екеуі сол жерге келеді. Олар кіреберістегі будканың артына тығылады. Ник арнайы жасық сияқты қимылдар көрсетеді, бірақ Қоян оны түсініп атқан жоқ. Сөйтіп Ник будканың арғы бетіне өтіп алады. Бірақ бір қасқыр оның иісін сезіп жақындай бергенде Джуди ұлып, жаңа қасқырды ұлый бастайды. Оған басқа қасқыр кеп, бастамасаңшы, әйтпесе қазір бәрі ұлып кетеді дегенде, бастаған мен емес дейді ол. Және Қоян тағы ұлып, сол жердегі қасқырлардың бәрі ұлып жатыр. Ник пен Джуди ғимаратқа жақындағанда түлкі Қоянды мақтайды. Сосын типа канализация арқылы ғимарат ішіне кіреді. Бұл жер қорқынышты екен.
бұрынғы жындыханаға ұқсаймы? Ник қорқып, есікті ашпай, сен ғой полиция деп Джудиға ұсынады есікті бірінші ашуды. Сосын есікті ашқан Джудидің артынан шығып, окей, бәрі таза дейді, бірінші кірген адам ұқсап. Бұл жер бір зертхана ма бірдеңке ғой, қоян видеоға түсіре бастайды. Тырналған жерлерді көрсеткен Никтің артынан кенет жолбарыс шыға қап шошытып жібереді ғой. Сөйтсе әлгі жоғалған 14 жануардың бәрі осы жерде екен. Және 15-ші ол ягуар Манчес. Кенет сол жерге біреулер кіреді. Біздікілер тығылып қалды. Бұл әкім ғой, қоян видеоға түсіріп жатыр. Доктор әкімге есінен адасқан жануарлар тек жыртқыш жануарлар екенін мәлімдеп, оны халыққа айту керек екенін түсіндіруге тырысады. Арыстан, жынсың ба? Мен не жыртқышпын ғой, тупой дейді. Доктор, полиция басшысы Бого не деп жатыр деп сұрайды. Сөйтсе ол бұл туралы білмейді екен. Және әкім осылай қалу керектігін бұйырады. Дәл сол сәтте Джудиға ата-анасы қоңырау шалып қап, әкімдер о жақтан шығып дабылды қосады. Ойбай деп біздікілер канализация арқылы қашады. Кіріп келген қасқырлар шок болады, туалет не қуып жатыр деп. Біздікілер суға құлайды. Түлкі шығып қоянды шақыруға тырысады. Қоян сосын шығып, Богоға айтуымыз керек деп айғайлайды. Бого сол уақытта газельмен бірге билеп атқан видео жасап алып, соны қарап отыр. Кабинетіне Клаухаузер кіріп қап, оның да өзі сияқты видео жасап алғанына сүйсінеді. Және Джуди әлгі жоғалған жануардың барлық 14-ін тапқан мәлімдеп Богоны таңғалдырады. Полиция әкімді тұтқындады. Арыстан қаланы қорғағысы келген айтып ақталады. Қаланы емес, жұмысын қорғағысы келді деп айтқан Джудиға Арыстан. Мұның себебі әлі де түсініксіз. Бұл бейбіт қаламызды құртушы еді дейді. Бірақ қоян оны тыңдамайды. Очки киіп алған Ник полицейлерге мен де полицеймін деп наклейка жетонын көрсетеді. Полиция бөлімшесінде пресс-конференция жүріп жатыр. Джуди толқып тұр, не сөйлеймін, қалай сөйлеймін деп. Содан Ник оған қалай сөйлеуді үйретеді. Қойған сұраққа өзің сұрақ қойып, сол өзіңнің сұрағыңа жауап бересің деп. Қоян түлкіден жанында тұруды сұрайды, өйткені бірге жапты ғой бұл істі. Ник, мен полицеймін бе? Жоқ, полицей емеспін деп өзінің тәсілімен жауап береді. Қыз оның серіктесі болса күшті болушы еді деп жігітке полицияға қабылдау өтінішін ұсынады және оны толтыруға әлгі ручканы береді. Содан ол сөйлеуге микрофон алдына шығады. Басында дұрыс сөйлей алмай тұрады, бірақ Никтің көмегімен жаңағындай тәсілді қолдана бастайды. Алайда бір тәсілді барлық сұрақтарға қолдана алмайсың ғой. Содан бір кезде не үшін сол жоғалған жануарлар сондай болып кетті деген сұраққа жыртқыштардың қанында бар ол нәрсе деп қуып кетеді. Ник не деп қалады. Және экрандағы жыртқыштарға қарап бала кезінде оны қорлаған есіне түседі. Бұл қайталануы мүмкін ба деген сұраққа Джуди, мүмкін. Сол үшін сақ болуымыз керек деп айтып ап, ушығып кеткен соң, қойып осымен бітті деп пресс-конференцияны аяқтайды. Джуди Никке кеп тез бітіп қап Ник туралы айтып үлгермегенін хабарлайды. Ник әрине оған риза емес және жауап талап етеді. Өйткені түлкі де жыртқыш қой. Қоян, жоқ, сен олар сияқты емессің ғой дейді. Олар деп білесің бе енді деп Ник қоянның әлгі түлкілерге қарсы пышылдағын еске салып, менен қорқасың ба айтшы дейді. Және шошытып қалады аздап. Сол кезде қоян пышылдағын алуға дайын тұр. Ник біліп едім деп ол біреу оған шынымен сенді деп ойлағанын айтып, қоянға жаңа толтырып қойған өтінішін қайтарып, наклейка жетонын тастап кетеді. Никтің артынан жүгірген қоянды тілшілер бөгеп қалады. Кейінірек жаңалықтардан сол сөздердің кесірінен болған қаладағы қарбалас көрсетілуде. Газель бейбітшілікті сақтайық деп митинг ұйымдастырыпты. Және ол барлық жыртқыштарды есінен адасқан және адасуы мүмкін қауіпті жануарлар санап, олардан қорқу дұрыс емес дейді. Бого Джудиға кеп жаңа әкім оларды көргісі келетін хабарлайды. Жолда қыз Клаухаузер заттарын жинап атқанын көріп таңғалады. Ол жыртқыш болғандықтан оны мұрағатқа ауыстырыпты. Қоян, мә, не істеп қойдым деп қалғандай. Жаңа әкім қой, қала тұрғындарының көп бөлігі жыртқыш еместер болғандықтан қорқып қалған оларға қаһарман керек деп Бого екеуі Джудиді полицияның басы бет-бейнесі еткісі келеді. Бірақ Джуди өзінің қаһарман емес екенін айтып, мен осында әлемді жақсарту үшін келдім, бірақ керісінше құрттым бәрін дегенде, Бого өзіңе көп алма дейді. Және әлем онсыз да құрған. Сол себепті бізге жақсы полицейлер керек, сен сияқты деп мәлімдейді. Қоян, бар сыйластықпен мырза, бірақ жақсы полицей қалаға көмектесіп оны қорғайды. Мен сияқты бытышын шығармай, дейді да жетонын қалдырып, рахмет деп кетіп қалады. Содан ол ата-анасымен көкөніс сатып жүр. Ата-анасы оның көңілсіз екенін көріп, әкесі оны еркелетеді, көңілі көтерілсін деп. Бірақ қыз жазықсыз жыртқыштардың өмірін құрттым деп өзін кінәлауда. Сол сәтте әлгі Гидеон келеді машинасымен. Ата-анасы онымен жұмыс істейді екен. Гидеон олардың серіктесі және ең мықты топ кондитерлердің бірі. Қыз, мә, күшті ғой дейді ата-анасына, молодец дегендей. Ата-анасы болса көздерін қызы ашқанын мойындайды. Джуди кездесуде болсын айт деп Гидеонға жақындайды. Денелі түлкі бұрын нақұрыс болғанын мойындап, Джудиге жасағандары үшін кешірім сұрайды, өкінетін айтып. Және оларға пирогтар алып кепті. Сол сәтте әкесі ойнап жүрген балаларына, әй, Медникампым холеситиясты басып кетпеңдер деп айғайлайды. Гидеон, мә аға, сіз оны қиын сөзбен айтады екенсіз, менің отбасым олар жай ғана түнгі ұлығыштар деп айтады дейді.
деп қалады Джуди. Әкесі ол анау гүлдер туралы айтқанын мәлімдейді. Қоян әке оларды зиян жәндіктерді жолатпау үшін отырғызады екен. Бірақ олардан балаларды аулақ ұстауға мәжбүр. Өйткені Джудидің нағашы ағасы кішкентай кезінде осындай гүл жеп, жынданып кетіп, анасын тістеп алған екен. Сонда Джуди қояндар да есінен адасады екен ғой. Жыртқыштар ғана емес деп, түнгі ұлығыштар деген қасқырлар емес, естен адастыратын гүлдер екенін түсініп, әкесінен көліктің кілтін алып баса жөнеледі қалаға. Содан қалада ол Никтің әлгі досын тауып, сол арқылы Никтің өзін де табады. Және түнгі ұлығыштар қасқыр емес, улы гүл екенін және біреу әдейі тек жыртқыштарды улағанын түсіндіріп айтып береді. Бірақ ол, ой қызығын-ай деп жүріп кетеді. Қоян артынан мені ешқашан кешірмейтінімді білем. Мен де өзімді кешірмеуші едім. Мен тупой болдым. Бірақ жыртқыштар менің қателерімнің кесірінен зардап шекпеу керек. Соны түзеуім қажет. Алайда сенсіз түзе алмаймын. Және түзеп біткеннен кейін сен мені жек көре аласың. Ол нормально. Өйткені мен нашар дос болып, сенің жүрегіңді жараладым. Мен шынымен де жай ғана ақымақ қоянмын дейді. Сөйтсе осы соңғы сөзін Ник диктофонға жазып апты. Ақымақ қоянмын деп айтқан сөзін. Ник соны қайталап қоя береді де, уайымдама Сәбіз, саған бұны өшіруге мүмкіндік беремін 48 сағаттан кейін дейді. Ыңырсып жылаған қоянға түлкі құшағын ашады және ручканы ұрлауға тырысып жатсың ба деп прикол ұстайды. Содан екеуі мәшинемен кетіп баратыр. Ник көкжидекті ұрып жатыр және аздап салып алады қалтасына бет орамалына орап. Жақсы көреді екен. Джудидің жоспары бойынша екеуі өткенде пиязға ұқсайтын медикампом холиситис, яғни түнгі ұлығыштардың тамырын ұрлаған ұрлықшыға келеді. Оның аты Дюк екен. Джуди одан түнгі ұлығыштар тамырымен не істегісі келгенін айтуды талап етеді. Бірақ Дюк айтпаймын және мені айтқызыратындай ештеңе істей алмайсың деп өзінше болады. Біздікілер оны мистер Бикке алып кеп қинайды мамалатып. Дюк мистер Бикке, әй сен қуасың ба, ол полиция ғой дейді. Және болашақ немере қызымның кіндік шешесі деп мат қояды. Қызы болса оның атын Джуди деп қоятын хабарлайды. Мамалаған Дюк айтам деп айта бастайды. Ол бір Дак деген қойға сатқан екен. Оны метродан табасыңдар дейді. Содан екеуі со жаққа кеп жер астындағы сол гүл өсіретін вагонға кіреді. Бір кезде бір қой кіріп қалады. Маска киіп алған, иіскеп қоймайын деп. Дак есімді меринос қой осы улы гүлдерді қайнатып, содан тапаншасына салуға болатын оқ жасайды. Сол сәтте оған біреу звондап гепардқа тапсырыс береді. Және тигізе алам екен деп сенімді болмаған біреуге қой қумас жүріп баратқан машиненің кішкентай ашық терезесі арқылы кішкентай кәмшатқа тигізгенмін дегенде сыртта қошқар достары Дак, есікті аш, саған кофе алып келдік дейді. Есікті ашуға кеткенде қоянның ойына бір нәрсе келеді және қой есікті аша сала оны бір теуіп есікті жауып алады. Түлкі дәлел ретінде бір қорапшаны ұстап алады. Бірақ Джуди барлық дәлелді алғысы келеді. Сол себепті пойызды шәрт етіп іске қосады. Қошқарлар арттан жүгіруде. Тапсырма орындалды деп ойлаған Ник ту дейді пойызбен. Бірақ люктан бір қошқар түсіп, жүгіріп, Ник жауап үлгерген есікке қадалады. Және сосын алдыңғы терезені сындырып екінші қошқар тап береді. Разгон алған бірінші қошқарды көріп Ник есікті аша қалады да, терезедегі екінші қошқар жерге құлап, Джуди да сыртта тап болады. Қоян тоқтамаудай қаледі. Жерге түсіп қалған қошқар ойбай тоқтат деп мамаласады. Ол қошқар шетке шығарып, іші майлы домалақ тоқырбас болып қалады. Джудиді вагон төбесіне ұшырып жіберді. Жер астына шыққанда бұларға қарама-қарсы басқа пойыз келе жатыр. Қыз рельс түзегішті көріп түлкіге жылдамдауды айтады және тоқтат деп жалынған қойды қоян рельс түзегішке теуіп, бұлар жаңағы пойызбен соқтығыспай бұрылып кетеді. Алайда төңкеріліп қалды. Алда тупик. Біздікілер секіріп шығады. Тупикке соғылған вагон жарылады. Мә, ешқандай дәлел қалмады деп мұңайған қоянға түлкі, мынадан басқа дейді. Содан екеуі дәлелді полиция бөлімшесіне апарғалы жатыр. Кенет жолда әлгі жаңа қой әкім пайда болып, Джудиді шақырады. Қоян жүгіріп оған барлығын айтып береді. Қой әкім, жарайсың, сені мақтан тұтам Джуди деп кейісті алғысы келеді. Бірақ Джуди ол бізді қалай тауып алды деп одан күдіктеніп бөлімшеге кеткісі келгенде алдыларынан бір дәу қошқар шығып біздікілер қаша жөнеледі. Қой әкім оларды ұстауды бұйырады. Жолда қоян аяғын қайырып алады. Ник оны қауіпсіздеу жерге отырғызып, әлгі көкжидек салбаған орамалымен аяғын таңып береді. Қой әкім жақындауда. Джуди Никтен дәлелді алып кетуді сұрайды. Бірақ Ник оны тастап кете алмайтынын айтады. Қоян жүре алмайтынын түсіндіргенде түлкі бір нәрсе ойластырып амалын табамыз дейді. Қоянның көлеңкесін көрген қой әкім адамдарының біріне сонда баруды бұйырады, өзі алдаусырататын әңгіме айтып жатып. Сөйтсе, ол қоянның мүсіні екен. Біздікілер қашып баратыр, бірақ бұларды қошқар қуып жетіп шұңқырға құлатып жібереді. Дәлел жоғарыда қалды. Қап, мен сені жақсы көріп едім деп Джудиге қой әкім жаңағы кейістегі тапаншамен Никті атады және полиция шақырады. Музейде есінен адасқан түлкі Джудиге тап бергелі жатыр, тез келіңдер деп. Содан бір кезде Ник жынданып есінен адаса бастайды. Джуди қашып, оған бір ойыншықты лақтырады. Түлкі оның парша-паршасын шығарады. Ан жақта қой әкім елестетші, есінен адасқан түлкі қаһарман полицейді өлтірді деп газетте
бетке шығып тұрады дейді. Джуди, осы ма жоспарың? Жыртқыштардан бәрі қорқатынды етіп жасау. Бұл жоспар іске аспайды ғой дегенде, қой әкім, ой бой. Сол іске асу үшін әлгі жыртқыштарға уатып, оларды есалаң қылдырдым ғой дейді. Ник Джудиге жақындап істеп алады өтіріктен. Біздікілер жаңаға кейістегі оқты көкжидекпен алмастырып қойған екен. Кейістегі оқ Никте. Қой әкім, Арыстанды поставить еттім. Сендерді де сөйтем. Халық сендерге сене ме, маған ба дейді. Сөйтсе біздікілер жаңағы жыртқыштарға атып оларды есалаң қылдырдым деген сөздерін жазып алыпты. Және қоян бұл шәрт ету деп аталады, қымбаттым деп қояды. Сол баяғыдағыдай. Сол жерде полиция да пайда болады. Содан ол түрмеге кетіп, Арыстан өз орнына оралады. Түнгі ұлығыштарға қарсы вакцина ойлап табылып, Отыртын мырза есін жиды. Отыртын ханым күйеуін құшақтап, Джудиге алғысын білдіреді. Содан Джуди сахнада сөз сөйлеуде. Ник полиция қатарына кірді. Бәрі қуанып чапкаларын лақтырады. Кейінірек Бого бастық, бүгін бізде жаңа қызметкер дейді де түлкіні таныстырмай қояды. Соған Ник, мә базар жоқ, сізге тос айтуды үйрету керек қой дейді. Сосын Бого әдеттегідей жұмыстарды бөліп беріп, қоян мен түлкіге парковкада қызмет етесіңдер дейді. Бірақ ол әзілдепті. Көшеде ұшып жүретін біреу пайда болған екен. Соны тоқтатуды бұйырады Бого. Содан серіктестер көшеде жүріп келеді. Кенет алдыларына біреу ұшып өтеді. Екеуі арттан қуып барса, ұшып жүретін біреу ол Флаш екен. Ол Никке «Ник» деп бұл тез мультик аяқталады. Соңына дейін көргендеріңе рахмет.